Женя Королева дейді: Назарбаев, Тоқаев жүйесі құрмай, қазақ жақсылық көрмейді дейді. Саған не жамандық істеп жатыр ол? Саған, семьяңа жамандық істеп жатыр ма? Тура сол айтқан адамдарға таң қаламын да. Сенің семьяңа кіріп, қиянсыз, мейлі, жаман болсын, е, саған не істеп жатыр ол? Сен өз семьяңды ие бола алмасаң, президенттің қатысы бар, саған министрдің не қатысы бар? Министр келіп сенің қызыңды шешіндіріп жатыр ма? Саған темекі шек деп жатыр ма? Сені қинап жатыр ма, зорлап жатыр ма? Не істеп жатыр саған? Мысалы, маған ештеңе жоқ. Саған не істеп жатыр? Сол сияқты ол анау кетпей, мынау кетпей, ол кетсе, тағы басқа келеді, басқа кетсе, тағы келеді. Өмір тоқтамайды, жаным. Сондықтан олай болмайды, алтыным. Анау өтсе, анау болады, мынау өтсе, ештеңе болмайды. Сол болған нәрсе бола береді, қорықпа. Біз өзіміз түзейік та. Сен жақсы бол, жаным, мен жақсы болайын, біз екеу боламыз. Сосын тағы мына жерде мына тыңдап отқан 2000-ның біреуі жақсы болады, үшеу боламыз, сосын төртеу боламыз, содан кейін қауым боламыз. А анау қормай, ол олай болмайды. Балық басынан шіриді, дұрыс айтасың, бірақ тазаланғанда құйрығынан тазаланады, жаным. Ереже, қағида солай. Сол үшін өзің тазалаймыз керек, иә.